Хабар 24 арнасында ауарай болжамы. Алдағы метеоқұбылыстармен мен Әсем Омар таныстырамын. Сондай-ақ бағдарламамыздың бүгінгі санында мұзды жауын туралы айтып беремін. Айта кетейік, табиғаттың осынау тосын мінезі 3 күннің ішінде атыраулықтарды әуре сарсанға салып 255 адам түрлі жарақат алды. Бірақ бұған хабарымыздың соңында тоқталамыз. Әзірге сейсенбі күні Қазақстанды қандай күн райы күтіп тұрғанына назар аударайық. Еліміздің солтүстік аймағында жоғары атмосфералық қысым салдарынан күн ашық, бірақ құрғақ әрі суық болады. Ауа температурасы климаттық межеден 6 градусқа дейін төмендейді. Көкшетауда жауын-шашынсыз, күндіз термометр бағаны минус 15 шамасында. Қостанайда түнді минус 23, күндіз минус 17, ал Петропавлда күндіз 19 градус суық болады. Қазақстанның батыс бөлігі суық атмосфералық фронттың құрсауында. Салдарынан мұнда бір қатар аймақтың тұрғындары ақпанға тән ауа райының куәсі болып қара жер ағылпа жамылады. Ақтөбеде минус 12, Оралда минус 11, Атырауда минус 4, Алақтауда термометр бағаны 0-ден жоғары болады, яғни аяздың беті қайтады. Республикамыздың оңтүстік өңірінде күн райы қолайсыз. Белсенді фронталды бөліктер аймағында аспанды бұлт торлап, қалың қар жауады. Кей жерлерде жаңбыр жауып, көктайғақ болады. Дауыл тұруы мүмкін. Қызылордада түнде минус 19, күндіз минус 11. Шымкентте күн райы шырайлы, термометр бағаны 0-ден жоғары. Таразда ағылпа жауады, орташа ауа температурасы минус 7. Талдықорғанда түнде минус 17-ге дейін төмендейді, күндіз минус 6 шамасында. Жалпы бұл өңірде метеоқұбылыстардың құбылмалылығы соншалық, қауіпсіздік ережелерін барынша сақтаған жөн. Мысалы, Алматы тауларында қазір өте қауіпті. Қар жауып, жел тұрғанда аса ыждахаттылықпен дайындалмастан тауға көтерілген туристер үшін қиындық туары сөзсіз. Сондықтан жергілікті төтенше жағдай қызметінің кеңестеріне құлақ асқаныңыз дұрыс болады. Еліміздің шығысында ауа райы бір қалыпты. Өңірде атмосфералық қысым әлі де жоғары. Демек, мұнда күн ала бұлтты болғанымен, суық ауа массасының әсерінен аяздың беті қайта қоймайды. Синоптиктердің болжамынша, көп жылдық көрсеткіштермен салыстырғанда ауа температурасы климаттық межеден біршама төмен болады. Өскеменде түнде минус 28, күндіз минус 17, жауын-шашынсыз. Семей мен Павлодарда да күн ашық, орташа ауа температурасы минус 17, минус 18 шамасында болады. Бір шөкім бұлт жүрмейтін аймаққа медаль берер болсақ, оның Қарағанды облысының қоржынына кетері сөзсіз. Орталық Қазақстанда еліміз бойынша ең ашық күн райы күтіп тұр. Нағыз антициклонның ортасында болатын бұл өңірде төмен түсетін ауа ағыны бұлттың бәрін айдап әкетіп, күн жарқырап тып-тымық болады. Жезқазғанда термометр бағаны минус 18 шамасында. Қарағандыда түнде минус 26, күндіз минус 18. Кеншілер қаласында жауын-шашын болмайды. Ал осыдан бірнеше күн бұрын ғана аймақтағы жүргізушілер әбден әуре сарсанға түскен еді. Күн күрт суытып, екпіндетіп соққан желден жол көрінбей, үш автокөлік күре жолда қалып, діттеген жеріне жете алмай қалғанын айта кетейік. Жолаушылардың арасында балалар да болған. Абырой болғанда құтқарушылар тез жетіп, жеті адамды қардың құрсауынан аман алып қалды. Алматының таулы аймақтарында бұлт жүреді, аздап жауын-шашын болады. Солтүстік шығыстан тұрған желдің жылдамдығы секундына 9 метрге дейін жетеді. Ауа температурасы түнде минус 5, минус 7, ал күндіз 2 градусқа дейін 0-ден жоғары. Елордада жауын-шашынсыз, оңтүстік батыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 6 метр шамасында болады. Түнде термометр бағаны минус 24 градусты көрсетсе, күндіз 18 градус 0-ден төмен. Таяуда Атырауда қатты көктайғаққа ұласқан мұзды жауының салдарынан 255 адам түрлі жарақат алған болатын. Табиғаттың осы тосын мінезіне не себеп болғанын білесіз бе? Қар жылы атмосфера қабатына еніп, ериді де жаңбырға айналады. Сосын суық ауа қабатына өткен тамшылар қатып үлгерместен суық жерге түседі. Сөйтіп лезде мұзға айналады. Айнала көктайғақ мұз болады. Тіпті электр сымдарында да мұз пайда болып, тоқ желілерінің үзілуіне әкеп соғады. Мұз боп қатып қалған бұтақтар сынып, жаяу жүргіншілерге зиян тигізуі мүмкін. Тіпті қазіргі таңда мұндай құбылысты жіті зерттеп, нақты қай аймақта болатынын айтып беру үшін еңбек етіп жатқан ғалымдар бар. Мұндай зертханалардың бірі Нью Гэмпширде орналасқан. Зерттеумен айналысатын ғалымдар мұзды жауынды қолдан жасайды екен. Бұл хабар 24 арнасының метеорологиялық қызметі. Күн райы шырайлы болсын.